халық несие қамытын киіп отыр елімізде сегіз бүтін онан 4 миллион адам қарызға белшеден батқан оның бірде жеті миллион кредитін төлей алмай отыр бұл туралы халықтың шамадан тыс кредит алуын азайту және қаржылық сауаттылықты арттыру тақырыбындағы парламент тыңдауында палата төрағасы ерлан қошанов айтты ол қарызға ұрынып қалған халықтың қаржылық сауаты төмен дейді тіпті соңғы бір жарым жыл ішінде бұл көрсеткіш жиырма пайызға өскен бұл несие проблемасының асқынып кеткенінің кері әсері дейді мәжіліс спикері сондай ақ жиында кепілсіз онлайн кредитке шектеу қою мәселесі де көтеріліп жатыр себебі несие алушы студент жастардың саны тым артқан ал премьер министрдің орынбасары қаржы министрі ерлан жамабаев қарыз алушылардың құқығын қорғау үшін заңнамалық түзетулер енгізу пысықталып жатыр дейді